Ассалаумағалейкум, мен Дархан Абдуахит, эфирде кабинет бағдарламасы. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, Хакім Абайдың осы бір сөздері Қазақстан дипломатиясының өзегі іспеттес. Тәуелсіздікпен бірге сыртқы саясатымызда есейді. Алыстан ағайын тапты, қарым-қатынас көкжиегін кеңейттік. Кабинет бағдарламасының бүгінгі қонағы Қазақстанның тұңғыш сыртқы істер министрі Төлеутай Сүлейменов. Рұқсат па? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Құдайға шүкір, аманшылық. Жақсы. Келімізбен. Рахмет сізге. Жоқтан бар жасау. Қазақстанның сыртқы саясатына қатысты осын айтуға болады. Одақ күйреді, егемендікті енді алдық. Қазақстанның дипломатиясының алғашқы қадамдары қандай? Естеріңізге айтыңызшы, әңгімені осыдан бастайық. 91 жылы 16 желтоқсан біз тәуелсіздікті алдық. Енді тәуелсіздікті алғанда айтамыз ғой, жан жақты түк жоқ. Ол уақытта өте қиын жағдайлар болды. Неге десеңіз, мына совет үкіметі жоқ. Мына экономика деген, в общем, құлап жатыр. Инфляция деген 4 жаңағы цифр. Содан кейін пенсия жоқ, анау жоқ, мынау жоқ. Өте қиын. Бәр жерде парад. Жаңағы суверенитет деп айтылады, орысша айтқанда. Бізде де өте қиын болды. Бізде білгеніміз жоқ, қайда баратынымызды, не істейтінімізді, қай жаққа баратынымызды. Президент сыртқы саясатты құрады. Президент халықтың алдында келе жатқан лидер. Сол кісі айтты, біз осы жолмен баруымыз керек. Мына социализмден біз кетуіміз керек. Капитализмге, рыночный экономиканы біз құруымыз керек. Оған қалай құрамыз? Оған сыртқы саясат керек. Сондықтан мені шақырып ап, сыртқы істер министрі болып, бір-екі күннен кейін. Вот, Төлеутай, сен тәжірибең көп, сен дипломат болып сонша жыл істедің, Мәскеуде, сыртқы мемлекеттерде істедің, тәжірибең бар, сен осыдан баста. Осыны. Мен саған көмектесем. Кадрлар бұл жерде жоқ, қай жерде болсын, жаңағы жолдастарымды, жаңағы коллегаларымды бәрін шақыр, мен көмектесем деп сөйледі. Бізде 10 адам ғана болды сыртқы істер министрлікте мен келгенде. Сол 3-4 дипломаттар болды. Сыртқы саясатта мына елшілікте істемеген адамдар. Олардың бәрін оқыту керек. Енді штат құру керек. Қиыншылық өте көп болды. Ақша жоқ, не жаңағы валюта жоқ. Ол уақытта 8 келі күміс болды біз Национальный банкте. 8 келі күміс. Түк жоқ деген нәрсе ғой. Сондықтан бәрін табу керек. Бірақ та елбасы, президент айтты, табамыз сыртқы саясатқа. Бәрін жаңағы ұсыныстарыңды бер, анауыңды деп. Бір аптаның ішінде біз сол 5-6 адам жаңағы мына ұлтқан ұйымдарға кіруіміз керек. Жаңағы ОБСЕ деген бар, оған да кіруіміз керек. Неге десеңіз, енді біз тәуелсіздікті алдық қой, бізді айту керек, мынау Қазақстанның жаңағы несі, Қазақстан халқы міне, оны мына мүше қылып алуымыз керек деп оған хат жазу керек, оған жаңағы телефон соғу керек, бару керек соның бәрін. Сөйтіп бір аптада соны істедік біз. Нью-Йоркқа жібердік, сол жерде былай жаңағы ОБСЕ-ға кіріп, 2 мартта содан кейін бізді мүше қылып, оның мүшесі біз болдық сонда. Сол кезде шетелдік әріптестерді Қазақстанның келешегіне сендіру, инвестиция кеп құюға көндіру оңай болмаған шығар, е? Ол өте қиын саясат, өте қиын нәрсе болды. Біз ең алдымен президент, делегация, министрлер, зампремьердар бәрін біз сыртқы сапарда жүрдік. Сонда біз қараңыз, президент мен жаңағы отраслевой министрлер жарты әлемді шаралаған шығарымыз барып. Америкадан бастап, Канададан бастап, Ресей болсын, мына жердегі ближний, средний зарубежье, дальний зарубежье, бәрін
бәрін президенттермен, премьерлермен, министрлермен кездесіп, парламенттермен кездесіп, өзімізді жаңағы қандай мәселелер бар, соларды талқылап, Қазақстан туралы айтып, соның бәрін таныстырдық қой. Сол уақытта біз айттық, бай мемлекетпіз, бірақ та сол байлығымыз бәрі бар, бірақ та жерде жатыр. Оның бәрін көтеру керек, оған көтеру үшін, сату үшін жаңағы инвестиция керек. Бізде ақша жоқ, экономика жаңағы істемей жатыр, заводтар тұр, сүйдеп жүрдік біз, иә. Содан кейін оның бәрі бай деп айтылды. Мына ядерный қаруды қалай сіздер жаңағы құтыласыңдар, сонда инвестиция болады деп сөйледі. Сол біз айттық, біз қазір жаңағы сөз алысып жатырмыз, переговор жасап жатырмыз, таяуда жаңағы қарудан жаңағы құтыламыз деп сөйледік та. И содан кейін құтылғаннан кейін 95-тен 97-тен бастап бізге жаңағы сырттан инвестициялар келді. Өте көп келді. Бірінші басталған жаңағы кім? Шеврон. Американский компания. Демек, ядролық қарудан бас тарту секілді Қазақстанның жаһандық бастамалары елдің дамуына, әлемдік қауымдастықта орнығуына тікелей әсер етіп отыр ғой, иә? Семейдегі полигонымыз, жаңағы өзіміз добровольный жаңағы ядролық қаруды беру, оның бәрі қазір бізге ол уақытта уақыт болған жоқ. Қазір осы 5-6 жыл біз ол жаңағы проблема мәселелерді көтеріп, біз жаңағы әлемде бірінші орында деп айтуға болады, негізі осы мәселемізді көтеріп жатырмын. Онда резолюция по разоружению деген қабылданды. Яғни бізде сыртқы істер министрі сондай сообщение жасады. Президент жаңа ұсыныстарды жасап жүрді бір 15 жылдай. 15 жылдай бұрын, вот нәтижесін біз көріп жатырмыз қазір. Осы уақыт аралығында тәуелсіздік жылдары кезінде қазақ дипломатиясы қаншалықты есейді? Қандай баға бересіз? Мен айтайын, осы 20 жылдың ішінде біздің дипломатия өте сондай деңгейде болды. Неге десеңіз, кадрлар болды, жаңағы елшілер болды, елшілер дайындалды, олардың тәжірибелері бар, салмақты болды, тілді жақсы біледі. Аппарат болсын, сыртқы істер министрлігін, жастар келді, бәрдері екі тіл біледі. Оның бәрі, мен айтайын, өте жақсы, мен қуаныштымын. Неге десеңіз, баяғыда біз 20 жыл бұрын сыртқы істер министрлігі құрылғанда бір-екі сараң жігіттер ағылшын, французша тілді білуші еді. Қазір өте көп. Сондықтан біздің елшіліктеріміз, ген консулдығымыз 20-ден асады осы әлемде. Оның бәрі қазақ халқының атын шығарып, қандай мәселелер бар, инвестицияларды осында жіберіп, көп-көп жұмыс істелді. Сондықтан мен ойлаймын, мына президент өте сыртқы істер министрлікке өте назарын көп аударады. Өзі де мына шетелге жиі барып отырады. Бәрдермен кездесіп, абыройлы болып, жаңағы көп мәселелерді шешіп жатыр. Әне бізде, өзі де айтып кетті, Францияға барды, Великобританияға барды, одан басқа мемлекеттерге барды, көп-көп инвестициялар алып келді, контрактарға қол қойып, енді біздің жаңағы акционерлік общество, біздің фирмалар, компаниялар. Оның бәрі мен айтайын, сол кісінің жаңағы абыройы біздің жаңағы сыртқы саясат, абыройы біздің дипломаттар деп ойлаймын. Неге десең, олардың үлесі бәрін істеп отырған біздің дипломаттар. Сондықтан мен оларға өте ризамын. Уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет айтамыз, Төлеутай Ысқақұлы. Аз сөйлестік те, саз сөйлестік те ойлаймын. Рахмет, сау саламат, иә.